Кейбір нубтарға көмектесетін боламыз, яғни біз адамдарға достар тиіспейтін боламыз. Енді арамызда тіркеліңіздер, лайктарыңды басыңыздар. Бұл өте қызықты видео. Мен нубтарға көмектесемін, әр адамға көмектесуге дайын боламын. Ал біз осы видеомызға кеттік. Бірінші біз осы дуэльге кіреміз. Дуэльге ұнайды. Дуэльде біз осы игроктармен төбелеспей, керісінше ақша беріп жететін боламыз. Сен арнама тіркеліңдер, лайктан басыңдар. Сіздер жегенганды өте-өте жақсылық болсын. Мен достар жегенганды игроктарға достар түрлі жетпеймін, керісінше тамақ берем, ақша берем. И достар біз игроктарға тиіспей, керісінше мә ала ғой. Біз достар бірақ бізді өлтірсе деп маған бәрібір. Себебі достар мен нечестный, я честный игрокпын. Джекс. Так, біздің ұшақ, яғни мынау, достар біз қазір оларды өлтірмейміз. Джек, мынау сияқты Джекс. Так. Ё-моё. Неғып өлтіреді мыналарды? Неғып өлтіріп жатыр? Вообще мейірімді ғой. В общем, біз игроктарға туалеттен керісінше оларға көмектесеміз. И давайте бұған шығып, керісінше давайте бұларға емес, давайте шығайын мен. Шық. Қараңыздар, чекингге кіремін қазір. Ешім ұстаймын. Хотя бы достар бір раунд болса, екі раунд болсын, егер де PvP один один болса, бұл маған ұнайды достар, өйткені ұнайды маған. Көмектесу керек. О, осы нормально. Сендерге көмектесеміз. Давайте бүйтіп жазайықшы. Мен мейірім деп. Я добрый. Я добрый. Я добрый деп жазайық достар. Біз ұтылсақ та бізге бәрібір. Добрый, я добрый. Себебі мен жаздым. Мені өлтірсе өлтіре берсін, маған бәрібір. Өйткені достар, мен білмеймін не айтатынымды. Вообще түсіндіре алмаймын сізге айтып. Өлтірмесеңдерші, вантузмен жүр мына. Вау, керемет вантузмен. Мен дейді вантузмен. Ей, өлтірмеңдер. Давайте барлығы честно болып, ол жақта тағы да бір кролик келіп. И так далее, достар, біз мейірімді боламыз. Әзірше мейірімді бола беремін. Ну, конечно, конечно, конечно. Игроктарды өлтірмейміз без ошибок, без не. О, привет. Давайте бұларға керісінше көмектесу керек. Давайте көмектесейік па кейбіреулеріне. Бұл кейбіреулер берген сендерге көмектесемін. Я добрый. Давайте жазып көрейік, давайте. Я добрый. Я добрый. На, держи. Вот осы біреуі. Вот осы біреуі жетті. Біреуі жетті. Енді мә, су. Привет, привет. Так. Өлтірмесеңдерші. Өлтірме, не өлтірмеуге болмайды. Так, давайте бұған достар, давайте не бере салайық, көп. Мә. Газмен жүріңіз, кеттік. Мә, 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 мә. Ей, мә. Ал. Өлтірме мені. На, держи. На, аламын. Мен лох деп отыр. Пофиг, достар, курятник қайсысы? Давайте дружите, как вас зовут? Давайте, меня зовут Игорь Сапоек. Меня зовут Бикарс. Меня зовут Бигарес. Привет. Вот так вот. Давайте оған, давайте ақша берейік па? Ақша ма? Ей! Мына өлтіріп тастады достар мені. Өлтіріп тастады. Мынаға достар ашуланған, ойлаған шығар. Бұл достар, бұл неғып мейірім жоқ қой деп. Өйткені достар, мен я честный игрок деймін. Сейчас я... Достар, мені өлтіріп жатыр. Вообще нечестно ғой. Мен достар вообще өлтір. Давайте ақша берейік оларға. Хотя бы ақша, ақша, ақша. Где деньги это? Давайте ақша берейік, достар, ақша. Деньги, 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 деньги. Достар, көріп тұрған, көріп тұрсыздар ма? Комментарий жазып кетіңдерші. Мен көріп тұрған жоқпын. Ақша қаяқта? Ой, не уничтожи меня, пожалуйста. Өлтірме. Ана достар терминаторды өлтіріп тұр. А жоқ. Өлтірген жоқ. Кеттеме. Ах ты гад. Ну, пофигу. Давайте ақша берейік па, достар, ақша. Чтобы мирімді улучшим. Деньги, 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 деньги. Так, где девушка, где девушка? Так. Курятник тут кто-то хорош, ой, ты псаш. О, привет, привет. Ой. Шикарный говорит, сэр. Давайте, он не хочет все убит. Убийца. Убит. Он меня хочет убить. Оған давайте ақша берейік па? Ақша миллион. Вот это. Вот эту. Вот эту. Вот эту. Мә, насана шығып кетті. Ойбу. А, қол тимей қалған шығар. Ха, мен ұтып кеттім. Повезло, достар, повезло. Бірақ мен, достар, өте мейірімдімін и ақша беремін. Кейбір достар злом болуы мүмкін, бірақ достар злом болса маған пофигу. Мыналар жүр. На, держи. На, держи, не держи. И я когда-то уже бүйтіп. На, держи. На, не, не, на. Вот, достар, мына нуб сияқты. Мен нубтарға көмектесемін, наконец-то. О, мынау маған беріп жатыр ма? Давайте оларға атпай, керісінше давайте оларға көмектесейік, ақша беріп, былай былай деген сияқты. Давайте он беріп қойыппын ғой. Давайте. О, мынау Платон. На, держи, не, не, держи, держи. Мен достар мыналар. Достар, мыналар өлтіріп тастады. Мыналар бізді өлтіріп тастады. Эй, пофиг, достар, бізге пофиг. Хотя нуб, нуб жасыл, сол нуб, нубтар маған чекинатор. Осыларға көмектесемін, достар. Өйткені олар, достар, өте мейірімді, өте керемет. Чекинаторды өлтіріп тастады, блин. А, достар, ол өзін өлтіріп жатыр ма? Бір раунд хотя бы. Бірге, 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 бірге. Так. Давайте шайк па, шайк көрейін. Ну, ладно, достар, хотя бы біздің другтар ғой. Другтарымыз. Біздің, достар, платон уақыты. Платон, достар, сабыр етеді. Ой, чекинатор, чекинатор. Өлтірмен чекинаторды. Нельзя. Не убейте. Эй, мә, өлтірме. На, держи. О, эй, өлтірме, өлтірме, не убей. О, достар, мені құтқарып қалды. Ну, пофиг, достар. Мә. Блин, кетіп қалды, ладно, пофиг. Чекинатор, чекинатор. Я тебе не убью. Ой. На, держи, на, держи. На, ма. Давайте оғалаға көмектесейік па? Мә, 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 мә. Несі мені өлтіріп жатыр? Блин. Я өлтіріп жатыр, достар. Жақсы, достар, мейіріміз деген не болып кетті что-то. В общем, сіздерге ұнаған шығар. Екінші часты уайымдамаңыздар. Бүгін түсіремін. Сіздермен болған мен Бекарыс. Бақтарыңа давайте.